Сәлеметсіздер ме? Мамандығым менің болашағым. Сол себептен де болар, мамандық таңдауға келгенде үлкен жауапкершілікпен қарадым. Менің таңдаған мамандығым мектепке дейінгі тәрбие және оқыту бөліміндегі мектепке дейінгі ұйымның тәрбиешісі. Бұл ерекше тәрбие, зор білім, үлкен төзімділікті қажет ететін мамандық. Осы уақытқа дейін мамандығым жайлы көп біліп, тәжірибе жинақтап келемін. Балалармен қарым-қатынас, оларды алға жетелеу, оларға білім беру маған таусылмас күш-қайрат береді. Бала өмірдің жалғасы, балаға дұрыс тәрбие беру тәрбиешінің басты міндеті деп санаймын. Сондықтан да өз мамандығыма құрметпен қарап, еліміздің білікті маманы атанғым келеді.